Сәлем, достар! Эфирде Репост. Сіздермен бірген Азым Қайрат. Әлеуметтік желдегі ақпараттарға шолуымызды бастайық. Еңбек ету арқылы балалар ақшаның құндылығын түсінеді. Кәсіпкер Айдын Рахымбаев жылда балаларын жазғы демалыста құрылыс компаниясына жұмысқа орналастырады. Таза жерде қағаздармен ғана айналысатын кеңсе қызметкер ретінде емес, сылақшы, тас қалаушы, бетон қалаушы сынды қара жұмысқа тұрғызады. Бұл дәстүр биыл да жалғасын тауыпты. Үлкен ұлым 17-де, кіші ұлым 13-те. Бұл жолы олар терезе салушы болып қызмет атқарды. Шын әйнекті қалай сындырып алмау керек, қалай дұрыс салу керек бәрін үйренді. Кешке жұмыстан шаршап шалдығып келсе де риза. Кіші ұлымнан айлығыңды алған соң дүкенге барып, жаратып тастайсың ба деп сұрасам, ол жоқ, бұл басқа ақша. Мұны жұмсағым келмейді деп жауап берді. Міне балам өзінің алғашқы табысын тауып, оның құндылығын түсінді. Еңбектің пайдасы зор. Баланы жаста еңбекке баулу арқылы олар не нәрсенің болсын қадірін біліп, үнемшіл болып өседі дейді кәсіпкер. Бұған оқырмандар тарапынан түрлі комментарийлер жазылуда. Бірі, 13 жасар баланы жұмысқа орналастыру қиын. Сіздің арқаңызда таныс арқылы істеді ме? Сіз оларды жастайынан бәке сәке дегенге үйретіп жатырсыз деп даттап жатса, екінші тарап бәрекелді. Менің балаларымда 9-10 жасынан алғашқы ақшаларын тапқан, бәліш пісіріп аулада сатқан. Сол себепті бұл ұстанымды толықтай қолдаймын деп кәсіпкерге жақтасты. Ал журналист-блогер Данияр Есен Цукербергтер жанұясына тамсанып, желідегі парақшасында жазба қалдырды. Осы жұпқа таң қаламын. Не деген шынайылық? Біз сыланып, сипанып, 1000 кадр жасап, оны 5 сағат таңдап, ішіндегі дұрысау деген әлеуметтік желіге жүктейміз. Жаман боп көрініп қалмауға тырысамыз. Өйткені біз суретке өзіміз үшін түспейміз. Біз басқа біреулерге әдемі көріну үшін түсеміз. Ал бұлар кетіп бара жатады да, сол қасқаған бақытты сәтті шырт еткізіп суретті еш боямасыз желіге жүктей салады. Жасыратыны жоқ, желдегі суреттерден, бейне жазбалардан байқасаңыз, миллиардтап ақша тауып, керемет байлықта өмір сүріп жатқан миллиардерлер өздерін барынша қарапайым ұстауға тырысады. Бренд киім десе де оның атауын көрсетпейді, бос мақтанға салынып, текке уақыттарын құртпайды. Мұны желдегі оқырмандардың кейбірі менталитет сондай шығар. Әйтпесе, біздегі байлар өздерінің бай екенін барынша көрсетеді емес пе? Өскен орталары сондай болар деп пікір білдірген. Бірақ бәрін менталитетке ысыра салуға болмайды. Меніңше ол адамның сана сезіміне, ішкі құндылығына байланысты. Бұл кісілерге өздерін дәлелдеудің қажеті жоқ. Баяғыда өз орындарын алып алған адамдар. Көпшілік баршылықты көтер алмай шалқайып, не істерін білмей, адамды менсінбей кетеді. Ал жүрегі кең адам қарапайым болады. Данияр Есен оқырмандарына ұлылық қарапайымдылықта екенін жеткізуге тырысса, Жанат Бақыт, оңай дүние жоқ. Жаның нен қаласа, соны істеу керек деп, желі қолданушыларын ауадан ақша күтпей, өз күшімен адал еңбек етуге шақырды. Адамды құртатын осы тез, жылдам деген сөз. Шыбықты отырғызда тез тал бол деш, болама болмайма, бәрі уақытымен. Тез ақша табу, тез жетістікке жету деген бар ғой. Алаяқтық жолға алаяқтың құрығына түседі. Көшеде жылдам несие дегендер тұрады ғой. Миығымнан күліп өтем. Нағыз қораға тығатын кредит. Өмір құтылмайсың. Картаңды бұғаттап тынады. Сол үшін ғайыптан ғажайып күтіп көрінген жарнамаға сеніп, алдан өмірден түңіліп өтпес үшін жаның қалаған іспен айналыс. Жақсының жақсы қасиетін ал, жаманның теріс қылығынан жиреніп, өз жолыңмен жүр. Ақшаны адалынан тап, дейді автор. Жазба желі қолданушыларының көңілінен шықса керек, постты талқыға салып, комментарий қалдырып, жан жаққа бөлісе бастады. Ақшаны тез табу Алланың шексіз мейірімінің түсуіне байланысты. Берейін деген құлымның, айдап салам жолына бермеймін деген құлымның, іздесе таптырмаймын пұлына деп үлкендерді жиі естіген едім. Алла берсін, пенделер себеп шығана. Абай қара сөзінің заманауи нұсқасындай ғой мынау. Иә, 90 ауыз сөздің тобықтай түйіні. Бай болам десеңіз, қазірден бастап іске кірісіңіз. Армандап қана қоймай, алғашқы қадамдарын жасаңыз. Ағылшын тілін қазақ тілі арқылы үйрену жеңіл, әрі орыс тіліне қарағанда әлдеқайда ыңғайлы. Болашақ бағдарламасының түлегі Бақтияр Пірмаханов осылай дейді. Оның айтуынша, Ұлыбританияда балалары ағылшын мектебіне барып, ағылшын тілін меңгерсе, мұғалімдері олардан қазақ тілін үйренген көрінеді. Бұдан соң мектеп әкімшілігі кіреберістегі тақтайшаға қазақ тілінде «Қош келдіңіздер» деген жазуды жазып қоямыз деп уәде еткен. Тіл мәртебесі ел мәртебесі екенін еске сала отырып, ана тілін сыйлайық, шетке қарай сырмайық деген келеді. Мемлекеттік тілдің мәртебесін шетелде көтерудің бұл да бір белгісі. Қазір шекара асқан қандастарымыз жат жерде жүрсе де ана тілін ұмытпай, барынша насихаттап жүр. Қазақ тілі арқылы мәдениетімізбен таныстырып, теңдессіз табиғатымызды Қазақстанның көрікті орындарын көрсетуде.
Мұндағы мақсат қазақ халқының ұлттық құндылықтарын әлемге паш етіп, біздің де осал мемлекет еместігімізді дәлелдеу. Сосын Бораттың бізге еш қатысы жоқ екенін де осылай жеткізу. Мен де әзірге осым, желіде белсенділік танытып, қызықты актуалды тақырыптарға пост жазып тұрыңыздар. Біздің көрсетіп қалуымыз әбден мүмкін. Қайта қауышқанша.